Ал Шалқар ауданында генерал-лейтенант Болат Жанасаев атындағы әскери патриоттық клуб ашылды. Мектеп жанынан құрылған клубтың кабинет жабдықтарын генералдың өзі сыйға берді. Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған тарту. 50 жылға жуық тарихы бар білім ордасы алғашында балабақша болды. Кейін тұрғындар ұсынысымен бастауыш мектеп болды. Қазір 11 жылдық білім ордасы. Аядай ғана ғимаратта жас буынның білім алуына тиісті жағдай жасалған. Жуырда ғана ашылған алғашқы әскери дайындық кабинеті соңғы үлгіде жабдықталды. Бұл Шалқарда туып өскен генерал-лейтенант Болат Жанасаевтың тартуы. Бұл кабинеті бізге сыйға тартқан генерал-лейтенант Болат Бақытжанұлы Жанасаев біздің жерлесіміз. Мінекей ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, мектебіміздің 25 жылдығына орай туған жерге тағзым жобасы аясында сыйға тартты. Бұл болашақта енді заманауи технологиямен жабдықталған осындай кабинеттен тәлім тәрбие алған біздің білім алушыларымыздың бойында батыл да парасатты тұлға болып қалыптасатына біз толық сенімдіміз. Сондай қуаныштымыз. Болашақта да осындай игілікті істер ел азаматтарының бойынан табылып, болашақта біздің ұрпақтарымыз да осы азаматтарымыздың ісін жалғастырып жатырса, нұр үстіне нұр болар еді. Мұнда жеткіншектерді әскери патриоттық бағытта тәрбиелеуге мол мүмкіндік бар. Болашақ сарбаздар тактикалық жаттығулар үйреніп, мергендікті меңгереді. Кабинетіміздің ең бір маңызды бөлігі ол электронды тир, яғни автомат ату. Бұл жерде әртүрлі автомат ату әдіс тәсілдері көрсетілген, әскери спорттық және де тағы да басқа спорттық әдіс тәсілдер орындалады. Осындай кабинеттің ашылғанына өте бәрі қуанышты, және де осындай ертеңгі уақытта әскерге баруға да өзі кішкентай балдар құлшынып жатыр. Әскери патриоттық клубқа 25 оқушы мүшелік етеді. Мектепте барлығы 350 оқушы бар. Биылғы түлектердің екеуі алтын белгі, біреуі үздік аттестат алды. Елдос Есенболұлы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.